Қазақстан халқына деп ашылған қордың игілігін әрине мұқтаж жандар көрсін, жұмыс оңға басын, біз оған тілектеспіз. Алайда қоғам арасында сауалдар көп, енді осы сұрақтардың ең болмағанда кейбіреуіне біздің спикерлер жауап береді деген үміттеміз. Таныстырып өтейін, Қазақстан Республикасының парламенті мәжілісінің депутаты Берік Дүйсенбинов және баспана қаржы жинақтау мәселелері жөнінде сарапшы Дәулет Мұқаев. Кеш жарық, Берік мырза, Дәулет мырза, сәлеметсіздер. Әңгіменің алқисасын мынадан бастасақ, осы неліктен біздің елде қандай да бір бастама қолға алынса, жедел түрде науқанға айналдырып, мәжбүрлеу басталып кетеді. Оған не себеп? Енді егер де президенттің бастамасы болса, бұны ойлаймын мен жағымпаздық болып кететін сияқты, сол өзін өзі көрсетіп қалу керек. Осындай бір науқанды пайдаланып қалатын адамдар өте көп деп өзім есептеймін. Себебі бұл жердегі президенттің бастамасы бұл айтқан еді. Тәуелсіздік жылдарында осы 30 жылдың ішінде ел басының арқасында бірнеше адамдар байыды деген сияқты тұспалдап келтірді. Ал енді бұл жердегі байып жатқан азаматтар ол әрине ол бюджет саласының қызметкерлері емес, болмаса басқа саладағы қарапайым жандар емес. Бұл кәдімгі ірі-ірі компаниясы бар, болмаса осы уақытқа дейін тәуелсіздіктің 30 жылдығында тіпті ана Forbes-тың 50 тізіміне, 100 тізіміне кірген небір олигархтары бар. Соған қарай меңзелген нәрсе. Ал мен қазір қараймын әлеуметтік желіде де біздің жұмыста осылай ақша бір күндік табысымызды аударып жатырмыз деген хаттар өте келіп жатыр. Мен оны мүлдем қолдамаймын. Бұл өзі Қазақстан халқына деп қарапайым халыққа арналған ақшадан қарапайым халық аудармау керек. Мінекей жаңағын айтып өттік, Лантадзен айттық, одан кейін мынау химия кәсіпорын компаниясын айттық, заводты. Міне сондайлар аудару керек бұндай қорға. Дұрыс айтасыз, министр депутаттарды айтпағанда, иә, осы айлықтан айлыққа әзер жетіп бақырдың басын құра алмай жүрген мемлекеттік қызметкерлерден осы қорға ақша аударту қаншалықты дұрыс, және бұндай жағдайда мемлекеттік қызметкерлер қай жерге шағымдана алады, шағымдан сауда нәтиже бола ма деген сұрақ. Берік мырза. Кеш жарық, иә, алдында айтқан Дәулет бауырымның сөзімен келісем, бұл бір күнге құрылған қор емес, бүгінгі жағдайға байланысты, бір ақ күнге емес. Бұл қор, жаңа айтып кеткендей, бұл қорға тұрақты түрде осы 30 жылдықтың ішінде өте мына шетелдік кейбір өлшемдермен салыстырғанда өте байып кеткен азаматтар, ірі компаниялар, осы компанияларды меңзеп айтылған нәрсе. Әрине бұл елбасы мемлекет басшысы жасап отырған, мемлекет басшысы ұсынып отырған қор болғаннан кейін кейбір азаматтар мысалы осы қорды қолдау, бастама беру мақсатында аударуы мүмкін. Мысалы бізде қазір Ақ жол партиясында осы депутаттар осы бастаманы қолдау ретінде. Берік мырза, енді адам өз еркімен көмектесем десе, енді қорға үлесін қоса алады, бірақ мәжбүрлеу қаншалықты заңды? Ол мәжбүрлеген жағдайда олар шағымдана алады ма? Ода нәтиже бола ма? Бұл біріншіден осыны мәжбүрлеу дұрыс емес. Бұл науқаншылыққа енді айналдырмау керек бұл игі бастаманы. Мына Конфуций айтқанда біздің мемлекет дегеніміз бұл бір үлкен отбасы, жанұя. Осы жанұяның шұғыл түрдегі пайда болған өзекті мәселесін шешуге арнауымыз керек бұны. Бұл тек бір жалаң жаңағы, бұл сайлау емес, бұл болмаса бір ұрандататын науқан емес. Сондықтан біріншіден біреуге шағымдан бас бұрын бюджет саласында қызметкерлер осыған ақша аударудың керек. Біздің мұғалімдер, біздің дәрігерлер, біздің мына құқық қорғау органдарының азаматтары, бұлар жаңағы мемлекет басшысы айтқандай өте байып кеткен азаматтардың қатарына жатпайды. Сондықтан бұған жай азаматтарды мәжбүрлеу дұрыс емес. Жақсы, рахмет жауабыңызға. Дәулет мырза, сізге сұрақ. Енді егемен ел болғалы көптеген қор құрылғанын білеміз, иә, бірақ одан бір әлеуметтің көсегесі көгеріп, жалаңаштардың аузы аққа тиіп бүйірлері шықты дей алмаймыз, солай ғой, иә? Қорлардың шаруасы неліктен нәтижесіз болады? Өкінішке қарай көптеген қорлар ресми түрде шынайы ақпарат көрсетпейді, халыққа есебін бермейді. Осыдан деп өзім есептеймін. Себебі сол ақшаның есебі болмағаннан кейін мынау көз қысты бармақ басты сияқты болып кететін секілді. Бұл арнайы сайт болып, мысалға қазір нақты электронды түрде қанша ақша қалды, сол ақшадан қанша кетті дегендей бір сайт болса екен деймін. Әрине менің де өзімнің атымда Дәулеттен деген қор бар,
дәл қазір сіздер Дәулеттен кезет сайтына кіріп, мәселен, сол қордан қанша ақша жұмсалды, қайсысы қайда кетті, кім баспаналы болды, нәтиже қалай десеңіз, оны сіздер 24 сағатта кезген уақытта көре аласыздар. Міне, менің қалайтыным осындай басқа да қорлардан ашықтық, себебі қор деген өте көп қазір әлеуметтік желінің қайсы бірін ашып басақ та әйтеуір біреу ақша жинап жатады, көмектескісі келіп жатады, бірақ өкінішке қарай бұндай ақша мәселесіне келгенде бақыланбайды. Бақылаудың жоқтығынан ақша талан-таражға түсіп кететіні өкінішке қарай сондай жағдайларды өте көп білеміз. Сондықтан бірінші бақылау қатты болу керек, одан кейін халыққа ашықтық болу керек. Міне, осынша ақша түсті, осынша кетті дейтіндей. Иә, жариялы түрде болу керек. Берік мырза, сіз не дейсіз бұған? Әрине дұрыс. Бұл Қазақстандағы қорлардың барлығы бірдей жаңағы сәтсіз деп айтуға да болмайды. Сәтсіз деп, бұл шын жаңағы Дәулет бауырымыз айтып отырғандай ашық, таза, шын жүрегіменен иманды азаматтар өткізіп басқарып жүрген қорлар бірталай жетістікке қолдары жетіп жатыр. Олардан тіпті үлгі алуға болады кейбір қорлардан. Қалай жұмыс істеп жатқан, шын жанашырлықпен жұмыс істеп жатқан. Бірақ негізгі принцип ол ашықтық. Ашық болу керек. Яғни қолдайсыз. Келісемін сізбен. Осы жаңалықтарымыздың басында, иә, біз 9 жасар баланың өскенде қайтарып берем деп елден көмек сұраған видеосын енді көрдік. Бұл жазбаға енді жан ауырмаған жүрегі елжірмеген жан жоқ шығар сірә. Осы 9 жасар Оразымбетке қол үшін созбаққа ниеттенген жеке қор, нақтырақ айтсам, құрылғанына 4 жыл болса да 555 мұқтаж отбасыға баспана алып берген Харекет қоры жайлы не айтасыздар? Харекет қордың бастамасын өте қолдаймын. Себебі енді өзіміз де қорды басқарып отырмыз ғой. Біз осы уақытқа дейін 52 баспана алсақ, Харекет бізден 10 есе көп баспанасын алып отыр. Тіпті сол қайырымды жұма кезінде мен де ол қорға өзімнің былайша айтқанда азаматтық көмегімді де аударып отырамын. Бұл өте дұрыс бастама. Ол жердегі қордың негізгі бағыты әрине ол тек қана баспана алып беріп жатады. Ол жарғыға сәйкес көптеген қорлар жарғыға жұмыс жасайды. Сондықтан Харекет қорының бастамасын мен толығымен қолдаймын. Және де әрқашан да осылай баспана алып беретін кезде мен де өзімнің азаматтық үлесімді қосамын. Соған сәйкес көріп отырған көрермендер де болатын болса, сол кішкене болсын өздерінің үлестерін қоса білсе екен дейді. Берік мырза, сіз қосыласыз ба? Толық қосылып, мына Харекет қорын мақтанышпен айтуға болады. Бұл жас азаматтардың біздің осы мынау Харекет қорының әбден зарыққан үйсіз күйсіз жүрген азаматтарға жаңа үйдің кілтін тапсырып жатқан кездегі балалардың сол үйдегі кісілердің қуанышын көрсеңіз осыған ештеңе жетпейді. Жаңа айтқаным осы қорлардан үлгі алуымыз керек. Осы қорлардың қалай принциппен жұмыс істеп жатқан тек қорлар ғана емес, жеке азаматтардың өздерінің ауылдарына, өздерінің жаңа аудандарына істеп жатқан бізде негізі мынандай жүрегінде иманы бар азаматтар өте көп. Өте көп бізде. Ол көпшілігі оны жария қылмайды. Сол азаматтарға мынау бір берілген жақсы мүмкіндік, мынау ашылып отырған мына Қазақстан халқына деген. Оның үстіне жаңа көлеңкеде жүрген болмаса офшорға барып паналап жүрген біздің азаматтарға, біздің бай азаматтарға берілетін жақсы үлкен мүмкіндік халқына қызмет етіп күштеп емес, бүгін шақырып осы қорға келіп осы қорға қаржы құйыңыздар деп отырған президенттің бір жақсы меніңше мүмкіндігі беріп отырған. Олардың құлақтарына алтын сырға дейсіз ғой, иә? Ал енді Қазақстан халқына қорына оралайықшы, иә? Осы білуімізше Қазақстан халқына қорының бірқатар талаптары, жарғылары дайын емес екен. Сондай бола тұра ақша жинау қалай басталды? Енді бұл қордың жарғыларын мына қарасаңыздар, осы қордың жаңағы қалай айтса екен. Берік мырза, байланыс үзілген сияқты ғой. Дәке, сіз не дейсіз? Қордың попечителі, да? Несе қордың. Құқықтық статусын қалпына келтіру меніңше қиынға түспейді. Жалпы бұл ақша жиналып жатқан себебі мемлекет басшысы осындай тапсырма қойғаннан кейін біздің азаматтарымыздың көңілі деп білуіміз керек. Жарайды, тағы бір
Тағы бір сұрақ, осы Қазақстан халқына қорының қамқоршылық кеңесі бекітілді, я білеміз. Енді осыған қатысты қоғамда әртүрлі пікірлер туындауда. Мысалы, құрамда пәленше неге жоқ, немесе керісінше неге мынау отыр дегенде, я. Енді осы біздің құрамда кеңес мүшелерінің жарайды, ешқайсының жеке басына қатысты қарсылығымыз жоқ дегенмен де, ондай неге қоғам талқысына салынбады деген пікірлерге алып қосарыңыз бар ма? Енді бұл жерде әр қоғам, әр бір адам өзінің көшбасшысын іздейтін сияқты, өзінің былайша айтқан кезде күнделікті көріп жүрген, жақсы көретін адамын дейді ғой мысалға. Себебі мен маған да әлеуметтік желіде жазып жатыр, сіз неге бұл тізімде жоқсың деп. Десе де мен ол тізімге өткен адамдарды көріп қуаныштымын, себебі қайсының бірі болмасын, мына жерде елге еңбегі сіңіп жатқан азаматтар бар. Менің басты сұрайтыным, бұл қордың халыққа, ақыры халыққа пайдасы тиет деп көзделгеннен кейін тек қана ашықтық, нақты тиындары, ақшасы қайда кетіп жатқаны сол жағынан есеп берілсе болды. Ал енді ол жерде қамқоршылық кеңесте кім болады, қалай болады, енді оған мен өзім қатты басымды ауыртып жатқан жоқ. Бастысы адал қызмет етсе болды. Иә, солай ақ болсын. Берік мырза, сіз не дейсіз? Енді бүгінгі әлеуметтік желінің ырқына салатын болсақ, бұл қорға бір мыңнан аса адам басшы болу керек бұл қорға. Бұны бұл еркіне жібере беретін болса, бұл жерде тіпті адам санына жетпей қалуы мүмкін. Бұл қордың шұғыл жұмыс істеуі үшін мына өз басым осы қордағы азаматтарға сенім білдіремін. Оның басында мына адамдарды ажалдан алып қалып отырған біздің көз алдымызда әлі бірде бір сол бір дауға байланысты ешқандай таза адамның пия деген азаматтың болғаны мен үшін мысалы көңіліме сондай бір сезім ұялады. Жарайды, өкінішке қарай біздің уақытымыз тығыз. Пікірлеріңізге рахмет, жұмысыңызға сәттілік тілеймін, сау болыңыздар. Еске салайын, сұрақтарымызға жауап берген баспана қаржы жинақтау мәселелері жөнінде сарапшы Дәулет Мұқаев және Қазақстан Республикасының парламенті мәжілісінің депутаты Берік Дүйсенбинов. Біз жалғастырайық.